Сол кездерде жанагы нерселер ғой. Күнде сондай жағдайда үйіне келсе, Хадиша анамызды көретін мысалы. Хадиша анамызды көріп, ол жаңдай әртүрлі жәрдемдер беретін оған. Сөздерінің өзі қандай керемет, жүрекке тыныштық беретін. Енді қазір керек жоқ. Алайда жаңа қыздар оны түсініп, қасында аналарымыздың орнын басайық деп, сол жаңа қызмет жасап, шамалары келгенше жаңа жылап көмектесіп отқандар ғой, мысалы. Сонда Айша анамыз айтады, кейін маған үйленген уақытында, Айша анамызға үйленген уақытында да келеміз уақытында. Сол ана хадисінде айтады. Кейін Аллах Тағаланың елшісіне мен күйеуге шыққаннан кейін сол үйде отырған кезімізде Хадиша анамыздың бір таныстары, туысқандары бір келіп қалса дейді. Жаңағы сіңілісі деді ғой Хәлі деген. Сол Хәлі бір күні келіп есікті қағады дейді. Есікті қаққан кезде Хадишаның жаңа рұқсат сұрап отыр деген кезде ана дауысы естіліп Хадиша анамыздың рұқсат сұраған кезі есіне түсіп кетті дейді. Айша анамыз айтып отыр. Содан Аллахумма Хәлі, я Аллахум, Хәлі деген екен ғой. Келін, кел деп жаңағы үйге кіргізіп, сондай сөйлесіп бүйтіп жаңағы жан нетіп жатқан кезде Айша анамыз енді жаңағы ол кезде жас. Мен дейді ешбір әйелге қызғанған емеспін дейді бұлай пайғамбарымызды. Хадиша анамызға қызғанғанғай дейді. Оны көзіммен көрмесем де дейді. Қарас. Кездесіп көрген адам емес дейді да бұлай. Сонда мен сол Хадишаны, Хадишаға қызғанғанда ешкімге қызғанбаған едім дейді Аллах елшісін. Себебі Алла Тағаланың елшісі әрдайым оны еске ала беретін дейді. Сол нәрсені қараңыз. Көп еске алатын дейді да. Тіпті бір қой сойса, бір тоқты соятын болса, соны мүшелеп атқанның көзінде мынаны Хадишаның анау құрбысына жіберіңдер, мынаны Хадишаның анау туысына жіберіңдер, мынаны Хадишаның несіне жіберіңдер деген нәрселерді айтып жатады. Сол кездерде тіпті жаңағы қатты қызғанғандықтан әлемде одан басқа әйел қалмап кетті деп айтып қалатын дейді. Алла Тағала орнына басқасын берді ғой қайырлысын деп айтып қаламын дейді. Кішкене жас қой жаңағы. Сонда айтады Алла Тағала оның орнын айырбастайтынды берген жоқ дейді. Толыққанды. Өйткені адамдар иман келтірмеген күні ол иман келтірген дейді. Адамдар маған күмәнданған кезде өтірікші деген кезде ол растаған дейді. Ешқандай бір дәлелсіз, шаршатпай. Көрдіңіз бе? Бірден нато солай қылған. Растай береді әрбір айтқан сөзін. Сол адамдар маған жәрдемсіз қалдырған кезде ол жәрдем берген. Жанымен де, малымен де. Оның орнын баса алмайды дейді толыққанды ешкім. Сондай Алла Тағала одан маған мына балаларымды сыйлады дейді. Сондай ақ рузық тухуббаха дейді. Мен оның шын мәніндегі жаңағы махаббатына махаббаты нәсіп болды дейді маған сүйуі. Ол енді сүйгенде мен үшін жан ба, мал ма? Тіпті пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жаңа айтып отырық қой. Қабақ көрсету деген нәрсе. Жаңа бір кейбір әйелдер құсап бүйтіп мінездер болып қалады ғой. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ешқандай проблема шықпаған одан. Шын мәнінде Алла Тағаланың ең әуелде жаратқан Адам алейхиссалам мен Хауаның қабырғасынан жаратқандағы мақсат бар ғой. Жаңа жүрегінің астыңғы тұсынан сол жүрегінің астына мынандай қолғабыс болып тұрсын, қабырғасы тіреп тұрсын, қайыстырмасын дегендей сол функцияны лайықты деңгейде атқарып берген әйел. Сондықтан пайғамбарымыз салсам айтады, бүкіл әлемде тек қана төрт әйелдің ақылы кәміл дейді. Төрт әйел затына ғана ақыл кемелдігі берілген дейді. Ақыл кемелдігі деген кезде ол ешқашан көңіл қалауымен сөйлемейді. Ол Алла не шешсе солай сөйлейді. Алла қалай қаласа солай ғана мәміле жасайды. Ешқашан қайшы келмейді сәттілікке. Сіз бе? Сол кәмілі ақылы кемел әйел осы төрт әйел дейді. Оның біреуі Мариям анамыз, Иса алейхиссаламның анасы. Одан кейін Әсия, Ферғауынның жаңағы әйелі Мұсаға иман келтіріп өлтірілген. Иман келтіргендік үшін Ферғауын азаптап өлтірген мысалы. Сосын Хадижа дейді, сосын Фатима дейді. Пайғамбарымыздың әулетінен әйелін, әлі қызын жаңа төртеудің екеуі қып тұр. Фатима анамызға жаңағы пайғамбарымыз салсам Фатимаға қызына сөйтіп айтады. Сен жәннаттағы қыздардың ханшайымы боласың деп. Сондықтан ақыл кемелдігі деген нәрсе, құрметті жамағат, ол ерекше нәрсе, әйелдерге осы төртеуіне ғана берілген дейді. Ал енді ер адамдардан көп адамдарға берілген дейді ол. Мысалы, пайғамбарлар, қаншамалаған мысалы, пайғамбарларға ерген жаңағы үлкен-үлкен адамдар. Сол сияқты әйел заты да
жаңағы төрт әйелге еліктейін десе, ақыл, жаңағы ақыл кемелдігіне қарай жақындайды. Сол нәрсеге жақындайды. Өйткені сол істегендей істеймін мен. Сол істегендей болам деп. Ол кісі пайғамбарды қалай сыйласа, мен де күйеуім солай сыйласам деген мысал. Ол пайғамбарды сыйласам, осылай істеп жүрсем, мен де солай істесем бе дегендей нәрселер. Соқтан бұлар өнегелер. Әйел затына қойып қойған өнегелер ғой, әсіресе Хадиша анамыз істерінде. Мен сондықтан сондай сол өнегені егер ұстай алсақ, бізде көп жан тыныштығы болады. Егер олар үлгі тұтылмаса, сол біз өз баяғы жаңағы мінездермен жүре береміз де көп нәрседе.